жоқ дегеніміз, ген масқара нәрсе, бұл балалардың санитарлық жағдайы. Мысалға, бұл көп-көп лагерлердің өзі, мысалға, 100 адамға рұқсат алады да, бірақ 100 адамның орнына 500 адамды мысалға лагерге келеді. Сонда жатадың орындары барлығы жерде мантартыстар тосейді. Көптеген лагерлердің жағдайы бұл көбінесе бұл қонақ үйлер, немесе ойын сауық мекемелер көбінесе. Солай біз бір лагерді жаптық былтыр, осы Түркістан облысында. Және шетін тамақтары да бар, енді сіз осы алдында қауіпті ма, қауіпсіз бі деп сұрадыңыз ғой. Өте қауіпті. Мен ондай лагерлерге 90%-ын осы көрген лагерімізге мен балаларымды жібермейтін едім. Тек қана бір лагерді көрдік. Ол жерде пожар қауіпсіздігі, балалардың орын төсектері, тазалығы, тамағы, сосын ойнау бағдарламалар бар ма жоқ па, соның барлығы болды тек қана бір лагерде. Қалған лагерлерде барлық кәдімгідей жабатын лагерлер. Неге солай болды? Өткені бірінші бұл лагерде тексеру мораторий бар екен. Ол қаңтардың біріне дейін осы жылдың 24 мораторий бар. Біз бүкіл лагерлерді тек қана прокуратурамен бірге баралдық. Ол жерге басқа мекемелер, әкімшіліктер оған кіре алмайды. Оған тек қана прокуратураларын ұсаты керек. Әйтпесе олар мысалға лагерлер шағым жазуы мүмкін.